Әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер. Қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Қайыржан өмірге келген күннен бастап әжесінің бауырында жататын. Анасы тек түн ішінде жылағанда емізгені болмаса, баламен шаруасы болмады. Күндіз үй тірлігімен айналысып тіпті кей кездері Қайыржанның барында ұмытып кететін. Әжесі жалғыз ұлының тұяғы болған соң маңына шыбынды да жолатпайтын. Өзі қарайтын. Қайыржан да өте салмақты, қарны тоқ болса болды тыныш жататын. Артық жылауы жоқ. Анасы Сәуле енесі Күлпашқа әбден сеніп алған. Ал әкесі жоламан болса, Қайыржанды иіскеп құшағына алып отырғысақ келеді. Амалғанша, анасы Күлпашқа бата алмайтын. Уақыт өтіп Қайыржан да міне мектеп табалдырығын аттады. Сәуле мен Күлпаш орталарында екі қолынан жетектеп мектепке келді. Алғашқы қоңырауына қатысып балаларының қуанышына мәз. Сәуленің тағы да аяғы ауыр еді. Сол күні толғағы ұстап ауруханаға түсті. Айы күні жетіп, аман есен қызды босанып алды. Есімін Жоламан өзім қоямын, бұл енді нағыз біздің бала деп Айсылу қойды. Айсылу үйге келгелі осы уақытқа дейін Сәуле мен Жоламанға мән бермейтін Қайыржан Айсылуға деген ата-анасының махаббатына қызыға бастайтын. Анасының көзі тайып кетсе, Айсылуды ұрып жіберіп, не болмаса шымшып алатынды шығарған. Бұны байқаған Сәуле: «Қайрош, қой қайтесің? Жол Жоламанның жаман қызын. Бер кел», деп бауырына басатын әжесі. Осы Жоламанның жаман қыз деген сөз құлағына майдай жағатын. Жүгіріп барып әжесінің қолтығына кірместен бесікте кетіп бара жатып қатты шайқап кететін. Айсылудың даусын естіп, бөлмеге келген Сәулені көріп Қайыржан: «Жаман жылау қызың басымызда ауырды ғой, неге тудың осы қызды?» деп шағымданатын. Қайыржанға түсіндіріп, қарындасы әлі кішкентай екендігін түсіндіргісі келеді ақ, енесіне бата алмайтын. Жүрегі жылап тұрса да үнсіз Айсылуды емізіп отыра беретін. Бірақ Сәуле де «қарындасың ғой, қой болмайды» деген сөзді айтқан емес. Қайыржан да міне биыл 11-ші сыныпты бітіреді. Айсылу екеуі тіл тапса алмайтын. Үнемі екеуі жанжалдасып жүретін. Күләш Қайыржанды жақтаса, Жоламан Айсылуды жақтап сөзге келетін. Сәуле болса екеуін де жақтамастан естіп отыратын. Бірақ жеке жерде үнемі Айсылуға: «Ол сенің үлкен ағаң, дұрыстап сөйле, сыйла» деп ақылын айтып отыратын. «Ой, ол өзі ой тиісетін. Неге мен үнемі таяқ жеу керекпін? Әжемде маған қой-қой деп шығады» деп бұлданып шыға келетін. Тек әкем ғана мені түсінеді. Қайыржан мектепті бітірген жылы Күлпаш ауырып халде жатады. «Қайыржан, қалаға оқуға кетсең, менің зейнетақымды саған беремін. Емін еркін еш нәрседен қысылмайсың» деп санасына құйып жүрді. Қайрош та оқуға түсті. Қалада ай сайын ата-анасынан келген ақшадан бөлек әжесінің зейнетақысын алып білім алуға емес, қала өмірін тамашалауға келгенде жүретін. Тіпті әжесінің зейнетақысына сеніп барлық емтиханды ақшаға жауып жүрді. Бір күні Күләш өмірден озғаны жайлы суық хабар келді. Бұл хабарды естіп Қайрош ауылға жортатты. Әжесінің жаназасынан соң қалаға келді. Зейнетақы жоқ, тоқтады. Әкесінің жіберген ақшасына қанағаттанбайды. Жатақхананы менсінбейді. Қайрош енді жатақханаға ауысты. Осы сәттен бастап өмірі өзгерді. Жатақханадағы бұзақы балалармен бірігіп, кішігірім бұзақылық жасай бастады. Біреуінің киімін тартып алып, ақша талап етіп, бұрынғы баршылық өміріне қайта оралды. Айсылу да мектепті алтын белгіге бітіріп, білім алуға қалаға келді. Анасы Сәуле Айсылуды ертіп келеді. Қайрош екеуіне бірге пәтер жалдап, азық-түліктерін түгендеп ауылға қайтты. Бірақ анасының Қайрошпен бірге бір пәтерде тастап кеткені жақпады. Анасына қарсылық білдіріп еді: «Аға, аған ғой, кірің жуып тамағын жасап, қолғанат боласың. Екеуіне жеке-жеке пәтерге ақша жоқ, өзің білесің ғой» деп Айсылудың өзіне құлақ аспады. Жатақханаға біраз достарын кіргізе алмайтын Қайрошқа мына пәтер жақсы болды. Барлық достарын жинап алып келіп, түнімен карта ойнап отыратын. Айсылу байғыз ас үйде бұлар қайтқанша сол стол үстінде қалғып мүлгіп отыратын. Кей күндері сол стол үстінде ұйықтап та қалатын, себебі Қайроштың достары қайтпай қонып қалатын. Қайроштың досымағы Ералы бұл пәтерге Айсылуға бола келетін. Әп-әдемі жас қыз Ералы бүгінге дейін талай қыздың көз жасына қалып жүрген. «Күйдім сүйдім» деп алдап арбап дегеніне жеткенде өз жөнімен кететін. Ендігі айласын осы Айсылуға асырмақшы.
Бұл көз қарасын сезген Айсылу Ералы үйге келсе болды, ас үйге тығылып шықпайтын. Кейінгі кезде Ералы жиі келуді шығарды. Бір күні таңертең Айсылу: «Аға, бұл үйге достарыңызда келуді тоқтатыңыз. Мен сабақ оқып ерте жатып демалым керек. Әсіресе ана Ералы маған ұнамайды. Сенен рұқсат сұрау керек пе, әлде маған досты сен таңдап бересің бе?» «Жоқ, жай, ер балалар болған соң ол жағын уайымдама. Біреу қолының ұшын тигізсе өлтіремін.» Айсылудың сөзіне құлақ асар ағаш жоқ. Айсылуды университетте бір бала ұнататын, сезіміне талай білдірген еді. Бірақ Айсылу ағасы Қайроштан сескеніп, тек дос болайық деп бетін қайтарды. Ол Мирас еді. Мирас өте сымбатты әрі кішіпейіл, жақсы отбасының баласы. Айсылу екеуі бір топта оқитын, сабақ бойы Айсылуға тамсанып отыратын, сабақтан соң үйіне дейін шығарып салатын. Кей күндері екеуі бірге кітапханаға барып, кітап оқып уақыт өткізетін. Айсылуды аңдып жүрген Ералы бір күні екеуін сырттай байқап, бірақ Мирасқа танымайтын еді. Түрін жақсылап танып алу үшін ұзақ қарады. Өзін елемейтін Айсылуды көріп, өзегі өртеніп тұр. Осы уақытқа дейін ешбір қыз баласынан «жоқ» деген сөзді естіп көрмеген Ералы үшін бұл үлкен жеңіліс еді. Үнемі қалаған қыз болса, қыз баласын мазақ қылу оның басты мақсаты еді. Ералы бір күні сабақтан шыққан соң Айсылудың жолын тосып тұрып алды да: «Айсылу, сен мені бұлай қызғандыру үшін ана сүмелекпен жүрсің бе? Мен сен ойлағандай адам емеспін. Бір сәтте ақ мені болсаң болды», деді. «Ералы, менен аулақ жүр. Сен мен үшін тек Қайроштың досысың. Солай болып қалады», деп кетіп бара жатыр еді. Айсылудың қолынан жұлқып: «Айтқаным айтқан, бір күні өзің ақ артымнан жүгіресің», деп итеріп қалды. Ералының алдынан өзін батыр сезінгенімен іштей қорқып тұр. Үйге келгенше жүрегі аузына тығылып келді. Қайрошқа тамағын берді де жатып қалды. Түнімен түрлі ойлар келіп ұйықтай алмады. Қайроштың қызу қанды мінезін білетін болғандықтан жақ ашпады. Сабаққа келген бойда Мирасты іздеді. «Енді біз кездеспейік. Саған да мағанды зияны тиіп кетер», деп дірілдеп тұр. «Саған кім не деп жүр? Кім не десе маған бәрібір. Ештеңеден қорықпа.» «Жоқ, біраз уақыт. Біраз-міраз деген сөз маған қажет емес. Бар сабағыңа», деп Мирас бұрылып кетіп қалды. Сол күні Мирас үйіне бір шаруалармен ерте қайтты. Сабақтан кеш шыққан Айсылуды жолда тағы да Ералы күтіп тұр. «Айсылу, сені сүйемін десем неге сенбейсің? Кетші, а», деп тыңдамастан кете берді. «Сендей адам менің теңім емес», деп жүріп сөйлеп бара жатты. Мына сөз Ералының құлағына жақпады. Ашуға булығып жүгіріп барып, Айсылуды жұлқып-жұлқып жіберді де бұрылып кетіп қалды. Үйіне барысымен Ералы анасына: «Мен үйленемін, тап ертең», деді. «Неге сонша асықтың, балам? Әлі жассың. Үйлену керек болды. Ертеңге дайындалыңыз», деп сөз бітті де бөлмесіне кіріп кетті. Бүгін Айсылу сабақтан соң Мирас екеуі кездесіп саябақта біраз жүрді. Кешқұрым Мирас Айсылуды үйіне дейін жеткізіп тастауға бекініп еді. Айсылу қарсылық білдірді. Ондағы ойы ағасы Қайрош көріп қояма деп қорқады. Автобустан түсіп үйіне жетіп қалған сол еді, артынан біреу келіп аузын жауып, тағы да бір-екі жігіт көтеріп алып, бір көлікке салып алып жігітке жөнелді. Айғайлауға шамасы келмей қалды. Көлік ішінде Ералыны көріп, көзінің шаранасы шығып кетті. «Сен бе, мені қайда апара жатырсың? Жібер», деп айғайлап жатты. Ералы болса үн қатпастан отыра берді. Бір үйдің алдына келіп тоқтады. Алдына қолына орамалдарын желбіретіп екі келіншек жүгіріп шықты да көліктің есігіне жармасты. Есікті ашып, Айсылды сыртқа қарай сүйрей жөнелді. Қанша қарсылық білдірсе де мына екі келіншекке шамасы келер емес. Түпкі бөлмеге кіргізді де бірден басына орамалын салып жатты. Айсылу да қарсыласып орамалды шешіп лақтырып жатыр. Үшеуі бөлмеде бірі тағып бірі шешіп жарысқа түскендей қимылдары тез. Бір мезетте Айсылудың шамасы бітті. Әлсіреп жылаған бойда жерге отыра кетті. Әлігі екеуі өздерінше ақылдарын айтып жатыр. Бірін естісе бірін естімейді. Ералы үйленіпті деген сөзді естіп, Қайрош достарымен Ералының үйіне келді. Досының қуанышына ортақтақшы болған Қайрош өз қарындасы екенін қайдан білсін. Алдынан шықты Ералыға: «О, достым, сенің жүрегіңді жаралаған қандай ару? Өзім лично көруге келдім. Осы уақытқа дейін қыз баласын жақтыра қоймаушы едің?» Ералыны құшақтай кетті. Ералы болса қандай жауап қатарын білмей үнсіз тұр. Әншейінде екеуі күресе кететін еді. Бұл жолы Ералы ерекше сыпайылық танытып тұрғандай. Қанша дегенмен қайнағасы ғой. Бұл қылығын байқаған Қайрош: «Достым, сонша сыпайы болмашы, саған жараспайды екен. Мүмкін сүйікті жарың келмей жатып, досымды өз ырқына көндіріп алған ба?
Ау жігіттер сыртта тұрмай үйге кіріңдер, Ералының женгесі айғайлады. Бәрі топырлап үйге кіріп бара жатты. Қайрош, сенімен әңгіме бар. Досым потом деп үйге кірді. Келін баланы көрейік деп шуылдасып, түпкі бөлмеге қарай барлығы беттеді. Кірген бойда Қайрош Айсұлуды көріп, «Сен неғып отырсың?» деді. «Аға, мені алып кетші» деп жылап Қайроштың мойнына асылды. Қарындасын көріп ашуға булықты. Ол сыртқа шықты да алдында тұрған Ералының қақ маңдайынан соққы берді. Ералы жауап қатпады. Басы салбырап тұра берді. Қайрош ашуға булығып Ералыны соққының астына алды. Шуылды естіп сыртқа жүгіріп шыққан үйдегілер мен Қайрош еріп келген достары екеуін ажырата бастады. Қайрош алып кетем деп үйге қарай ұмтылды. Ішке кірген Айсұлуға кеттік жүр деп айғайлап бөлмеге кірді. Айсұлудың қасында үлкен жастағы жей отыр екен. Балам, сен ақылға кел. Бәріміз де осылай үйлі болдық, жаман жерге келген жоқ. Қазір ашулысың деп қасына жақындай беріп еді, Қайрош итеріп жіберді. Өзі әрең жүрген қария жерге құлап кетті. Айсұлу жүгіріп барып әжейді тұрғызып тырысқан еді, Қайрош жата берсін, жүр деді. Жоқ, болды. Босағаны аттадым, енді қайтпаймын. Неге әшені итеріп жібердің? Мен саған о баста ескерткенмін, үйге достарыңды жинап ертіп келме деп. Сіз мені тыңдадыңыз ба? Осындай жағдай болатынын сезгенмін, енді менің өмірім үшін алаңдамай қойсаңыз болады. Айсұлу, ойлан, сен Ералыны білмейсің, қасында жүрген мен білемін. Ол сені 3-4 айдан соң жалыққан соң тастап кетеді. Кетсе кетер, тағдырыма жазылғанын көрермін. Екеуі осылайша көп дауласты. Айсұлу әжерді итерген үшін, үлкенді сыйламаған үшін ағасына ашуланып қалатын. Ауылдағыларға хабаршы барды. Қуғыншы да келді. Көп ұзамай ұлан асыр той да өтті. Араға ай салды. Айсұлу Ералының қасында, Ералыны қасына жатқызған емес. Ералы Айсұлуға келгенде жүрегі жұмсақ болып қалғандай. Кеш қырым Айсұлудың қасында жатам деп үміті күннен күнге сөніп бара жатқандай. Айсұлу бүгін бөлмеде жалғыз жатыр. Ералы достармен қыдырып кетті. Түн ортасы, Айсұлды біреу жұлқылағандай болды. Көзін ашып еді, қараңғыда түк көрінбейді. Шошып кетті. «Тыныш жалым», деді Ералының даусы. «Осы күнді қанша күттім», деді Айсұлуды шешіндіре бастады. Қанша қарсыласса да шамасы келер емес. Аузынан арақтың иісі аңқып тұр. Таңға дейін Айсұлу жылап көз ілмеді. Ералы ұйықтап жатыр. Бөлмесінен шығуға беті жоқ. Екі беті, екі көзі ісіп кеткен. Тез-тез жиналып нәр татпастан сабағына шығып кетті. Сол күні сабаққа бармады, саябақта ойға шомылып отырды. Көз алдында түндегі болған картина. Бір кезде иығынан біреу түрткендей. Бұл мирас екен. Айсұлу, неге жылағансың? Сен әлі күнге дейін күйің ренжітті ме? Жоқ, мирас, бәрі жақсы. Тек ата-анамды сағынып ауылға қайтқым келіп отыр деп өтірік айтуға мәжбүр болды. Мирас іштей сезіп тұр. Екеуі көп отырмастан Айсұлу жинала бастады. Отбасылы бола тұра басқа еркекпен отырғаным жарамас деп ойлады. Айсұлу кештетіп үйге келді. Үй іші тып-тыныш, тірі жан баласы көрінер емес. Бөлмесіне кірсе Ералы телефон шықылап жатыр. Айсұлудың жүрегі дүрс ете қалды. Үнсіз кіріп шықшы бөлмеден, киімді ауыстырайын деген сөзіне Ералы. «Көрер жеріңнің бәрін көрдік, енді несіне ұяласың?» деді. «Сен сонда бәрін білесің бе? Әрине, басқа малым болды ма? Бір жарым ай уақыт өтті, мені жақындатар емессің. Енді өз обалың өзіңе» деп Ералы қатты-қатты сөйледі. Айсұлу киімін алып шығып кетті. Кеш батса Айсұлудың қорқынышы басталады. Осылай жүріп Айсұлудың аяғы ауырлады. Ералы болса бұл жаңалықты естіп жүрегі жарылып кетер демес. Айсұлудың жүрегінің түбінде тағы бір жүректің соғып тұрғанын естіп қуанып та қалды. Бірақ әкесі Ералы болатынын еске алса жабырқап қалады. Ералының анасы өте жақсы адам еді. Айсұлудың әрбір ісін көріп, келінінің баласын онша ұнатпайтынын сезетін. Бірақ сол баласына деген сезімін ояту үшін барлығына дайын еді. Айсұлу айы күні жетіп аман есен бостанды. Қайрош болса, Айсұлу тұрмысқа шыққалы бері Айсұлумен арасын үзген. Тіпті бірде бір рет хабарласқан емес. Тек анасы мен әкесімен күнде хабарластыратын. Қайрошты сұрауға батпайды. Араларындағы кикілжінді білдіргісі келмейтін. Бір күні анасы хабарласып, Қайроштың сырқаттанып қалғанын айтты. «Алдан қазір әкең екеуміз шығамыз, сен біз жеткенше қасында бол», деді. Айсұлу баласын енесіне тастап Ералымен ауруханаға келді. Дәрігерлер ішке кіргізбеді. Не хабарын берер емес. Екеуі ұзақ күтті. Бір кезде бір дәрігер шығып, «Толық әлі ештеңе айта алмаймыз, бәрі уақыт еншісінде, ертең тағы да бақылаймыз» деп шығарып салды. Қайроштың аққан ауру екенін естігенде анасы мен әкесі есеңгіреп қалды.
Жалғыз емі сүйектің қызыл кемігін ауыстыру екен айтқанда донор табу оңайға соқпасын тағы ескертті. Жылап-жылап көз жастары таусылған ата-анасы үміттерін үзіп бастағандай. Шырылдап бар танысына хабарласып көрді. Басыңа түскенде кімнің кім екен деген сөздің мағынасын енді түсінгендей. Етене араласып жүрген қалталы достарында жоқ деген сөзді айтқанда есеңгіреп қалыпты. Себебі береді деген сенімен хабарласқан. Енді не істерлерін білмей жылап, Алладан тілеулерімен күндері өтіп жатты. Әкесі ауылға барып, барлық малы мен үйін сатып келді. Ол ақша жетер емес. Аурухана алдында жылап отырған кезде Ералы мен анасы келді. Қолдарында құда-құдағиына тамақ салынған дорбалары бар. Қалсырасып еді, Сәуле жылап жіберді. Алладан күнде тілеумен күн өтіп жатыр, басқа амал жоқ. Қайтейін, қайрошымды бір құшағым алып, басып мейірлене иіскеп көрмеппін. Әжесінің баласы деп еркелетіп бізде. Құдаби, сабырға келіңіз. Алла сүйген құлдарына ғана көтере алатын сынақ береді. Сіз мықтысыз. Ералы екеуміз құр келмей азын аулақ көмегімізді ала келдік. Және бір ақылдасатын шаруа бар еді. Егер Айсылу көнсе немереміз донор болса деген ойымызда бар. Бірақ әлі Айсылуға айтпадық. Жоқ, олай болмайды. Айсылу көне қоймас. Мен таныс дәрігермен сұрадым. Егер солай жасасақ, екеуі де дін аман қалуы ықтимал жоғары екен. Үйге келіп, Ералы да анасы да Айсылуға бұл хабарды жеткізуге бата алмай жүр. Бұл сөзді естіп, Айсылу бірден бас тартты. Себебі осы күнге дейін жылу көрмеген ағасы үшін қатты қиналып тұрған жоқ. Одан бұрын өз баласын ойлап тұр. Енесі мен Ералы екі жақтан әрең көндірді. Өзінің де ана екенін және анасының баласын ойлап, солай қиналып жатқанын айтып, енесі көп затты түсіндірді. Айсылу көніп, бүгін отаға баратын күнде туды. Таң атпастан дәрігерлер отаға дайындық үстінде Қайрош болса бәрінен бейхабар. Жиені донор болғанын білмейді. Сәуле болса, Қайрошты да немересінде уайымдап дәлізде әрі бері жүр. Мама деген Айсылудың сөзінен селк етті. Бірден аузын ашпастан Айсылуды құшақтады. Шешім қабылдадық, бәрі жақсы болады, уайымдамаңыз деп анасын жұбатуда. Отаға екеуін де алып кетті. Ота ұзақ болды, 4 сағат уақытталды. Ота біткенше Айсылудың омырауын сүт толып өзін қоярға жер таппады. Бірақ ешкімге білдірмесен үнсіз отыр. 4 сағаттан соң дәрігер отаның сәтті аяқталғанын айтып қуантты. Кішкентай сәбидің уақытынан кеш оянбай жатқанын жеткізді. Бұл сөзді естіп, Айсылу есінен танып қалды. Сәуленің жүрегі қысылып ол да құлады. Ералы мен анасы не істерлерін білмей отыра қалды. Айсылу есін жинар емес. Анасында қан қысымы да көтерілген. Дәрігер екеуін де алып кетті. Араға бір сағат салып, шақалақ та есін жинап, анасын іздегендей жылардай болып жылай бастады. Айсылу есін енді жинап жатқан еді, жылап жатқан баласына қарай ұмтылды. Қайрош та есін жинап, анасын сұрап еді. Араға ай салып, Қайрош үйге шықты. Өзінің құтқарушысы жиені екенін біліп таңырқап қалды. Айсылуды қанша ренжітсе де өзі жасаған жақсылығын естіп, телефон алып бірден Айсылуға алғыс хат жазды. Осылайша Қайрош та Айсылу да бақытты ғұмыр кешті. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудио кітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.